Абайтанушы ғалымдар қазақтың бас ақыны әдеби мұрадан бөлек заңтану ісіне де елеулі үлес қосқанын айтады. 1885 жылы Шар өзенінің бойында 100-ден астам қазақтың игі жақсылары Абайды төбе би етіп сайлап, 93 баптан тұратын қарамолда ережесі жазылады. Бұл Абайдың заң шығару ісіндегі басты мұрасы. Осылайша Абай Құнанбайұлы отарлаушылық дәуірдегі қазақтың мүддесін қорғады. Қайран ел қалың жұртына араша түсті. Біз енді Абайды заңгер дегенде ол кісінің сол халықты жаңағы патшалық Ресейдің заңына халықты сол заңсыздықтан қалай арашалып алады. Егер де ол кінәлі болса, оған қандай құн белгілейді, қандай жаза тағандайды. Соны сол кездегі саясатпен, сол кездегі билікпен біздің ұлттық жаңағы дәстүрімізді жаза белгілеу дәстүрінің белгілеп берді. Мәнділігі осында. Қазақ ойшылының мұралары әлем тілдеріне аударылып насихатталуда. Абайдың 175 жылдық мерейтойын ЮНЕСКО мен Түрксой аясында атап өту жоспарланған. Биылғы жылдың мақсат міндеті Абайды бүкіл дүние жүзінде таныстыру. Абай соған тұратын адам. Дүние жүзіндегі Қазақ мемлекетінің елшіліктерінің жанынан Абай орталықтары ашылып жатыр. Абай орталықтары сол Абайды насихаттайтын орталыққа айналып жатыр сол елдегі. Сондықтан Абайға арналған жыл жан жақты алуан түрлі шаруалардың басын біріктіретін жыл болып тұр. Абай Құнанбайұлының мерейтойы Көкше топырағында да кең ауқыммен аталып өтілуде. Конференция барысында белгілі болғандай, облыс әкімдігі Абай хакімнің мұраларын насихаттауға бағытталған мыңға тарта іс-шара өткізуді жоспарлап отыр. Абайдың 175 жылдығын өткізу бойынша мемлекеттік комиссия құрылып жұмыс жүргізіп жатыр. Осы орайда Ақмола облысында да ұлы тұлғаға лайықты ауқымды іс-шаралар ұйымдастырылуда. Абайдың әдеби орталығы ашылып, ескерткіш орнату, білім ордасына есімін беру бойынша жұмыстар қолға алынды. Ақынның туған жеріне, шетелдегі ескерткішіне экскурсиялар, қойылымдар және басқа да ғылыми мәдени шаралар өтеді. Конференцияның екінші бөлімінде Абай мұралары талданды. Еліміздің әр өңірінен жиылған ғалымдар Қазақтың бас ақынының жаңа өмір деректерімен таныстырды. Облыс басшылығы игі шараның әрі қарайда жалғасын табатынын жеткізді. Алдағы уақытта Ақмола облысында Ресей және Қырғыз ғалымдарының қатысуымен халықаралық конференция өтпек. Ауғанбек Манарбекұлы, Павел Соловьев, Шоқан Таукеев, Көкше ақпарат.